Джакарта мен Палембанг тізе қосып өткізіп жатқан 18-ші жазғы Азия ойындарында Қазақстан құрамасының қоржына 4-ші алтын медаль түсті. Олимпиадалық емес спорт түрі джиу-джитсу бәсекесінде өнер көрсеткен жерлесіміз Дархан Нортаев Азия ойындарының чемпионы атанды. 62 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде бақсынаған жерлесіміз іріктеу белдесуінде 2-0 есебімен қырғызстандық қарсыласын қапы қалдырса, артынша Біріккен Араб Әмірліктерінің өкілін 4-0 нәтижесімен ұтқан болатын. Ал бас жүлдені тағы бір Біріккен Араб Әмірліктерінің спортшысымен сарапқа салып, шиеленісті кездесуде бәсеке барысында көрсеткен белсенділігі үшін жеңімпаз атанды. 21 жасар спортшының бұл алтын жүлдесі қазіргі таңда қазақ еліне ауадай қажет екендігі айтпаса да түсінікті. Осы жарысқа мен бір жыл бойы дайындалдым. Жарыс туралы ойлап, осы бәріне рахмет айтам. Менің командама, Қазақстан жанкүйерлерге, бәрілеріне осы алтын жүлдем сіздерге арнаймын. Өйткені осы алтын жүлдеге сендер үшін мен осы финалға шейін жеттім, финалды ұтып алдым. Осы алтын жүлдеге сіздерге арнаймын. Сонымен қатар 94 келі салмақ дәрежесінде екі спортшымыз қола жүлдеге таласқан болатын. Өкінішке қарай Рамазан Хусайынов 3-ші орын үшін болған белдесуде оңтүстік кореялық қарсыласына жол берсе, Ризат Мақашев шиеленісте өткен тең дәрежедегі белдесуде өзбекстандықты қапы қалдырып, жеңіс тұғырының 3-ші сатысынан көрінді. Есеп 4-4 болып, жерлесіміз белсенділігінің арқасында жеңіске жетті. Кездесулердің бәрі өте қиын болды. Өзбек спортшы өте мықты дзюдоист, гран-прида күрескен международный мастер спорта. Сол үшін поэтому пришлось өзім еркін күресімді навязать. Бәріне рахмет. Олимпиада ойындарының бағдарламасына енген каратэ-додан бүгін алғашқы жарыс күні бірінші қола жүлде қоржынға түсті. 19 жасар спортшы Данияр Юлдашев 84 келіден жоғары салмақ дәрежесінде 3-ші орын алды. Жартылай финалда вьетнамдық қарсыласына жол беріп, 3-ші орын үшін болған сында 7-2 нәтижесімен иорданиялықтан басым түсті. Бірінші жарысым болғандықтан толқулар болды. Финалға шығатын мүмкіндікті өзімнің қателігімнен осымнан шығарып алдым. Қола жүлдеде үлкен жетістік, бірақ күміс немесе алтын алуға толық қауқарым жететін еді. Амал бар ма? Конечно. Каратэ-до олимпиада ойындарының бағдарламасына енгеннен бері дүниежүзінде деңгейі бір шама өскен. Біз оны осы Азия ойындарынан да байқап отырмыз. Біздің құрама сапы жастардан жасақталған. Алайда алдағы күндерде олардан жүлде күтетіндігіміз жасырын емес. Алғашқы медаль команда спортшыларына жігер беретіндігі сөзсіз. Садағат одан Қазақстан әйелдер құрамасы командалық сында алдымен малазиялық мергендерді 6-2 есебімен қапы қалдырып, артынша ширек финалда Қытай қыздарына жол берді. Ал ерлер құрамасы болса, бірінші айналымда 5-3 нәтижесімен солтүстік кореялық қарсыластарынан басым түскенімен, артынша өткен ширек финалдық кездесуде Моңғолия құрамасынан дәл осындай нәтижемен ұтылып қалды. Хотелось бы лучше. Екі құрамада өздерінің алдына қойылған мақсаттарын командалықсында толығымен орындап шықты. Енді бір спортшымыз жекелей есепте 28-ші тамызда қола жүлдеге таласатын болады. Бір сөзбен айтқанда, біздің спортшылар еш аянып қалған жоқ. Азия ойындарында жеңіл атлеттер додасы басталды. Және болсында бақсынап жатқан қазақстандық спортшылар арасынан алғаш болып Иван Иванов қола жүлде жеңіп алды. Отандасымыз ядро лақтыру сайысында сынға түскен болатын. Ол 19 метр 40 сантиметр нәтижесімен үздік үштікке енді. Ядро лақтырудан Азияданың алтын жүлдесін Үндістан Ксинг Тажендерпал, күміш жүлдені қытайлық Янг Лю иеленді. Ал жағажайдағы волейболда бақ сынап жатқан бұрымдыларымыз Татьяна Машкова мен Ирина Цымбалова жартылай финалда жапониялық жұпқа есе жіберді. 41 минутқа жалғасқан кездесуде жапон қыздары 23-21, 21-ді 12 есебімен жеңіске жетті. Енді отандастарымыз 27-ші тамызда қола жүлдеге таласады.